Сәлем достар, бүгін сіздермен американский салат дайындайтын боламыз. Менімен бірге видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Алдымен бізге айсберг капустасы қажет болады. Осылай видеода көрсетілгендей етіп турасаңыздар болады. Одан кейін бізге тәтті бұрыш қажет болады. Мен бір сары түрінен және бір қызыл түрінен жарты-жартыдан тазалап алдын ала дайындап алдым. Оны да ұзыншақ етіп жіңішкелеп турайтын боламыз. Ендігі кезекте біз кукурузды саламыз. Мендегі желание кукурузы. Сіздер өзіңізді қалаған кукуруздарыңызды салсаңыздар болады. Одан кейін біз соусымызды дайындап қоямыз. Бізге майонез қажет болады. Одан кейін тұзымызды, бұрышымызды, лимон шырынын қосамыз және әртүрлі шөп траваларды қоссаңыздар болады. Дәмі ерекше болады. Қайнаған жұмыртқамыздың бізге 2 штука қажет болады. Оны да осылай ұзыншақ етіп турап ыдысымызға салатын боламыз. Бұл салат өте дәмді, тез-тез жасалатын салаттардың бірі. Жаңа жылға тез-тез жасап столдарыңызға әсемдеп қойсаңыздар болады. Енді үстіне алдын ала дайындаған соусымызды осылай құйып, салатымызды жақсылап тұрып араластырып аламыз. Салатымыз әбден жақсылап араластырып болғаннан кейін, осылай ыдысымызға салып, қонақтарымызға ұсынамыз. Достар, келесі шығатын жаңа видеомды алғашқылардың бірі болып көргілеріңіз келсе, парақшама лайк басып, тіркеліп және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған мен Айдана. Сау болыңыздар.